Егер сіз көлік салығын немесе басқа да салықтарды төлемеген болсаңыз, ол үшін өз уақытыңызды бөліп, мемлекеттік кірістер органдарына барудың қажеті жоқ. Сіздің шешіміңіз – е-Салық Азамат мобильді қосымшасы. Оны App Store мен Play Market'тен жүктеп алуға болады. Жүйеге кіру де өте оңай. Оған ЖСН, пароль немесе жылдам терілетін қолжетімді коды немесе биометриялар арқылы кіруге болады. Салық әмияны қойындысында ЭЦҚ немесе телефон нөміріне келіп түскен СМС коды арқылы активтер мен міндеттемелер туралы декларацияны тапсыруға болады. Бұл бірнеше минутты ғана алады. Оған қоса, сіз өз атыңызға тіркелген салық салу объектілерін тексере аласыз. Бірыңғай жинақтық төлем төлеуге, көлік салығын есептеуге, жеке табыс салығы, өсімпұлды көре аласыз. Егер шатасып қалсаңыз, «Жиі қойылатын сұрақтарға жауаптар» атты бөлімі сізге көмек бола алады. Салық әмияны қойындысы арқылы жеке тұлғалардың мүлік, жер, көлік салығы бойынша қарызды білуге және төлеуге болады. Өз уақытыңызды үнемдеңіз. Е-Салық Азамат мобильді қосымшасын жүктеп алыңыз. Ол App Store мен Play Marketте қолжетімді.